Абай облысының Бесқарағай ауданы Жетішар ауылында сібір қойық жарасын жұқтыруы мүмкін деген тұрғынмен 92 адам байланыста болған. Қазір олардың барлығы дәрігерлердің бақылауында. Бұл туралы облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің бөлім басшысы Шолпан Садықова мәлімдеді. Ал індетке шалдыққан болуы мүмкін деген науқастан сынамалар алынып жатыр. Қазір аймақта дерттің алдын алу шаралары күшейтілген. Күні кеше осы жағдайға байланысты Жетішар ауылында төтенше жағдай жарияланып, ауылға кіріп шығуға уақытша шектеу қойылды. Сондай-ақ елді мекенде ауру жұқтырған мал анықталмапты. Бүгінгі таңда ауыл шаруашылығы жануарлары арасында ауруға күдікті малдар анықталған жоқ. Сонымен қатар елді мекенде жаңағы ауруға күдікті лажсыз сойылу не болмаса басқа да малдың өлім жітімі тіркелген жоқ. Ауырған адам үйіндегі тоңазытқышындағы еттен сынамалар алынды. Бүгінгі таңда оның бәрі лаборатория тексерілді. Жұмыс үстінде